Айала қайрымдылық қор болашақ чемпиондарды дайындауға кірісті. Нөмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушілері үстел теннисінен шеберлік сабақтарын алды. Ал дәрісті Олимпиада резервінің республикалық мамандандырылған мектеп-интернат колледжінің чемпиондары өткізді. Айта кетейік, балалар үйінде байрақты бәсекелерде топ жарып жүрген балалар аз емес. Олардың қатары тағы да еселенуі мүмкін. Молодец, аш ракетінді аштың, жаптың, аштың, жаптың, аштың, жаптың. Молодец, қолым босат. Олимпиада резервінің республикалық мамандандырылған мектеп-интернат колледжі нөмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушілерін осылай құшақ жая қарсы алды. Балалар үстел теннисінен болашақ чемпиондардың арнайы шеберлік сабақтарын алды. Тенниста оқу енемен қызық қазғандай дейді, тенниста енемен қызық қазғандай ба. Мен өзімізде де ойнаймын негізі, бірақ үйті профессионалды емес, бай, любительский дұрыстап үйретеді, бай, түсінікті болып. Айта кету керек, аталған балалар үйінің тәрбиеленушілері әлемдік байқауларда да топ жарып жүр. Мәселен, жуырда джиу-джитсудан Абу-Дабиде өткен әлем чемпионатында балалар алтын және қола медаль иеленген болатын. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Сондықтан болашақ чемпиондарды қазірден бастап тәрбиелеу керек, дейді Аяла қайырымдылық қорының ресми өкілдері. Ал бұл мектеп-интернатта оқығысы келген балалар спорттық сынақтарға дайын болу керек. Да, теоретически шанс есть у всех, потому что школа. Мектепке кез келген бала оқуға түсе алады. Ең бастысы ниет. Мектепте оқу тегін, сонымен қатар баланың спорттық дайындығы физикалық жағынан күшті болуы керек. Сабақ бойынша үлгерімдері де жоғары деңгейде болуы тиіс. Осы пункттардан өтсе баланың оқуға мүмкіндіктері бар. Бүгінгі дәстүрлі оқу-жаттығу сабақтарына Аяла қайырымдылық қоры нақты үстел теннисіне қызығушылығы бар балаларда келген. Олар спорт сайыпқырандарының дәрістерінен бөлек өзара теннистен жарыс ұйымдастырды. Ал үздік атанғандар және өзгелерде ұйымдастырушылардың арнайы медальдармен марапатталды. Анвар Карбозов, Болат Жақыпов, Атамекен бизнес арнасы, Алматы.